Армалы шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды шенеуніктерінің жұмысы енді шағын және орта бизнес деңгейі арқылы бағаланбақ. Балқашта үш қабатты үйде пәтер өртеніп, екі бала түтінге уланып қала жаздады. Қызыл жалын тұтанғанда 4 және 5 жастағы екі бүлдіршін баспанада жалғыз болған. Адарешка балабақшасында Smart Mouse 2019 робототехника бойынша бірінші ашық қалалық турнир өтті. Сайысқа 23 команда қатысты. Қарағанды шенеуніктерінің жұмысы енді шағын және орта бизнес деңгейі арқылы бағаланбақ. Мұндай ұсынысты аймақ басшысы Ерлан Қошанов әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары ортаға салынған жиында айтты. Жаңа бастамалар көлемі облыс бойынша 1,7%-ға артқанымен өңіріміздің 5 аймағында бұл көрсеткіштер құлдыраған. Олар Балқаш, Приозерск, Жезқазған, Сәтбаев, Теміртау қалалары. Ағымдағы жылы Қарағанды облысында 200-ден аса стартап жобаларды қолдау жоспарлануда. Шағын және орта бизнестің дамуына ден қоюды тапсырған аймақ басшысы мемлекет тарапынан барлық қолдаулар болатындығын айтты. 2019 жылы жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша 1,5 миллионнан аса шағын кредит беру жоспарланып, жалпы көлемі 5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Шағын және орта бизнес көрсеткіштері біршама артқандығын аңғарамыз. Облыс көлемі бойынша оның өсу 1,7%-ді құрайды. Бұл ең алдымен жаппай кәсіпкерліктің микрокредиттерін берумен тығыз байланысты. Қазіргі таңда аймақ бойынша өндіріс көлемі 21%-ға артқан, жаңа жұмыс орындар саны 6,4%-ға еселеніп, орташа жалақы көрсеткіші 1,8%-ді қосты. Кәсіпкерлік саласын одан ары дамыту мақсатында қаржы мен жаңа бастамалар саны көбеюде. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша кәсіпкерлерді қолдау шаралары жалғасын тауып, 250-ден аса жобаны қамту көзделіп отыр. Чтобы основные продукты питания, чтобы мы у себя обеспечили. Аймақтың билік өкілдері бас қосқан жиында облыс әкімі ауыл шаруашылығы саласындағы мәселелерді де көтерді. Негізгі тамақ түрлерінің 9-ын Қарағанды облысы өзі шығарады. Дегенмен Ерлан Қошанов бұл көрсеткішті арттыруға жеке тапсырма берді. Агроөнеркәсіптік саласын дамытуды жалғастырып, болашақта аймағымызда ірі ет комбинатын ашу жоспарланып отыр. Макароны вот Сәтбаеве. Міне Сәтбаевта макарон зауытын аштық. Бұл толығымен Жезқазған аймағын макарон өнімдермен қамтамасыз етіп отыр. Шағын зауыт, шағын инвестициялар. Неге дәл осылай басқа өңірлерде жасамаймыз? Мұның бәрін ұйымдастыру керек қой. Сонымен қатар осы жылы елбасының 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру мақсатына 6 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлініп отыр. Айта кету керек, оның 4 миллиард теңгесі ауыл аймақтарына бағытталады. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 22 ақпан күні Кеншілер мәдениет сарайында облыс әкімі Ерлан Қошанов халық алдында есеп береді. Бұл кездесуге кез келген тұрғын қатысып, аймақ басшысына сұрақ қоя алады. Облыс әкімінің ел алдындағы дәстүрлі есеп беру жиынында өңірдегі өткен жылға атқарылған жұмыстар мен 2019 жылға жоспарланған әлеуметтік экономикалық даму шаралары талқыланады. Сонымен қатар тұрғындарды толғандырған өзекті мәселелер бойынша да жауап беріледі. Бүгінде қаламыздағы темір жол вокзалы және шығыс арай горняк базарларында тұрғындардың талап тілек арыздарын қабылдайтын арнайы жәшіктер орнатылды. Ал Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде өңірдегі мемлекеттік және коммуналдық мекемелердің басшылары ашық есік күндерін өткізіп тұрғындарды қабылдап жатыр. Мұнда да жауапты орган өкілдері халықтың өтініштерін қабылдайды. Бұдан бөлек 42-11-90 жедел жүйелі нөміріне де хабарласуға болады. Сұрақ қоюшы өңірдің белсенді тұрғындары өздерінің мекен жайын аты жөнін көрсетуі тиіс. Аймақ басшысының ел алдындағы кезекті есеп беру жиыны облыс әкімдігінің сайтында онлайн режимінде көрсетіледі. Кездесу ақпанның 22-сінде сағат 15:00-де басталады.
Балғашта үш қабатты үйде пәтер өртеніп, екі бала түтінге уланып қала жаздаған. Қызыл жалын тұтанғанда 4 және 5 жастағы екі бүлдіршін баспанада жалғыз болған. Абырой болғанда өрт сөндірушілер жеткенше сол үйдің тұрғындары балаларды құтқарып алған. Қабатты үйдің тұрғындары екінші қабаттағы пәтерден түтін шыққанын көріп, өрт сөндірушілер шақырған. Осы үйде тұратын Арсен Түсіпбеков құтқарушылар келгенше подъезден шатырға шығып, сол арқылы түтіндеп жатқан үйге терезеден ішке түскен. Үйге кіргенде жиһаздар есік, түрлі заттар жанып жатқан. Арсен 4 және 5 жастағы екі баланы терезе арқылы сыртқа шығарады. Көршім түтіннің исін сезді. Екінші қабаттан түтінде шығып жатты. Ас үй бөлмесінен терезе арқылы кірдім де сол терезеден балаларды алып шықтым. Үйдің іші көк түтін, ештеңе көрінбейді. Балалар жылап-жылап шаршаған болу керек, үндері де шықпады. Өрт сөндірушілер 15.04-те келген. Пәтердің 10 шаршы метр бөлігі отқа оранған. Тілсіз жауды тоқтатуға құтқарушылар мен техникалар жұмылдырылды дейді облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз өкілдері. Балаларды құтқаруға көршілер де көмектескен. Жедел жәрдем жеткенше бүлдіршіндерді өз үйлеріне паналатқан. Кухняның несі ашық тұрды ғой деймін, терезесі. Ашық тұрды, содан кірді, содан алып шықты, нәрісте бар қасында сол балам. Мен оларды екі баланы үйге кіргізіп алдым да, көрпеге тон қапты, көрпеге орап, нетіп елеттің шыққан тоңды деп жүрмін ғой деймін. Кішкентай ісін құрап кетті сұл. Су, сұл. Балалар зардап шеккен жоқ. Алдын ала болжам бойынша өрт балалардың отпен ойнауынан болды. Барлығы 14 адам және 3 техника жұмылдырылды. Оқиға болған кезде балалардың ата-аналары жұмыста болған. Әке-шешесі келгеннен кейін балалар ауруханаға жеткізілген. Айтуларынша бүлдіршіндердің денсаулығына ешқандай зақым келмеген, тек аздап уланып қалған. Өрт жатын бөлмеден шыққан. Құтқарушылар жалынды сөндіру кезінде пәтерден қолдануға тыйым салынған газ баллонын тапқан. Қазір ата-ананы жауапқа тарту, ал балаларды құтқарған Арсен Түсіпбековті марапатқа ұсыну шаралары қарастырылуда. Ал өрттің шығуына балалардың электр тоғымен ойнауы себеп болуы керек. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 18 ақпан күні Қарағанды Астана тас жолында 10 автокөліктің қатысуымен ірі жол апаты тіркелді. Жол көлік оқиғасының басты себебі қолайсыз ауа райы. Тас жолдың Теміртау қаласынан әрі 4-ші шақырым бөлігінде Volkswagen Passat көлігі қалың қарға тұрып қалған. Аталған автокөлікке боранның салдарынан ВАЗ-2115 және Lada Priora автокөліктері соқтығысқан. Одан кейін жолда тұрған бұл көліктерге Mercedes жүк көлігі келіп соғылған. Абырой болғанда жолаушылар аман. Сондай-ақ жоғарыдағы жол апатынан 50 метр қашықтықта тағы да 6 автокөлік соқтығысқан. Қарағанды облысының полиция департаменті ауа райының күрт өзгеруіне байланысты автокөлік иелеріне жол жүру ережелерін сақтап, жылдамдықты шектен тыс асырмауларын ескертеді. Қарқаралы ауданында екі жасөспірімнің арасындағы жанжал пышақ жарақатымен аяқталды. 14 жастағы мектеп оқушысы бірнеше жерден пышақталып, ауруханаға жеткізілген. Балалар арасындағы кикілжің 18 ақпан күні болды. Полицейлер жүргізген тергеу барысында 15 жастағы күдікті ұсталып, кінәсін мойындаған. Оның айтуынша, төбелес кезінде қарсы тұрған оқушыға бірнеше мәрте пышақ сұққан. Қазіргі таңда тәртіп сақшылары қылмыстық кодекстің 107 бабы 2 тармағына сәйкес сотқа дейінгі шараларды бастап кеткен. Қылмыс жасаған бала қамауға алынбай, қамқоршының кепілдігімен босатылды. 15 жастағы кәмелетке толмаған жасөспірім анықталып, ол заңды тұлғаның қатысуымен келіспеушілік салдарынан жәбірленушіге аталған пышақ жарақатын салғанын мойындады. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Адарешка балабақшасында Smart Mouse 2019 робототехника бойынша бірінші ашық қалалық турнир өтті. Сайысқа аймағымыздың қалаларынан келген 23 команда қатысып, 3 кезең бойынша бүлдіршіндер бақ сынасты. Жарыс жеңімпаздары RoboLand 2019 халықаралық фестиваліне жолдама алады. Турнир қатысушысы Радмир берілген тапсырманы тиянақты орындады. Робототехника үйірмесіне қатысып жүргенде аз уақыт болса да, заманауи технологияның қыр-сырын жақсы меңгерген жас зияткер болашақта мықты полиция қызметкері болуды армандайды.
Началось недавно. Маған берілген тапсырманы толыққанды орындап шықтым деп ойлаймын. Робототехникаға деген қызығушылығым осы Адарешка бала бақшасында туды. Мен өскенде полиция қызметкері болғым келеді. Бірінші ашық қалалық турнирге Қарағанды, Шахтинск, Теміртау және Жезқазған қалаларының 15 мектепке дейінгі білім ұйымдарынан 23 команда қатысты. Сайыс 3 кезеңнен тұрды. Атап айтқанда лабиринтті құрастыру, маршрутты бағдарламалау және топтық полигон дербес кезеңі. Жарысты өткізудегі мақсат 5-6 жас аралығындағы балалардың логикалық ойлау деңгейін арттыру, есте сақтау қабілетін жақсарту, заман талабына сай тәрбиелеу. Атап өту керек бір мәселе ретінде, бұл кішкене мектепке дейінгі білім беруде робототехника бізде кішкене қалып қойды. Сол себептен бүгінгі турнирдің мақсаты, енді осы біздің кішкене кемшілігімізді түзету мақсатында, жалпы енді біздің балаларымызды шығармашылыққа тарту мақсатында өткізіліп отырған байқаудың бәрі деп айтуға болады. Болашақта қатысушылар саны көбейіп, үлкен бір тәжірибе алмасуға себепкер болатын бір алаң болады деген үміттеміз. Аталмыш турнирді Дашколка кезет білім беру жобасымен қалалық білім бөлімі бірігіп ұйымдастырды. Сайыс қорытындысы бойынша командалар дипломдар және кубоктармен марапатталды. Ал ең үздік дегендері Робленд 2019 халықаралық фестиваліне жолдама алды. Жаңабек Нар, Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық Анет Баба мешітінің имамдары, мәрт меценаттар мен жамағат тарапынан қайырлы істер әлі де жалғасын табуда. Бүгін қаламыздағы аз қамтылған отбасылар мен жалғыз бастаналарға тегін киім-кешек пен азық-түлік таратылды. Облыстық мешіттің ұйытқы болуымен бір айдан астам уақыт аралығында 300-ге тарта адамға көмек көрсетілген. 10 жылға жуық уақыт бойы мешіттен көмек көріп жүрген кейіпкеріміз қоғам белсенділеріне риза. 8 баланы тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана ақшадан, тамақтан қысылып қалса мешіт қызметкерлеріне хабарласатынын айтады. Өзім босанған 8 балам, қол документ бойынша 7-теу, үлкен қызым шешемін атында. Кішкентайым 5-те, жалғыз өзім өсіріп атырмын балаларымды. Не айтайын, осы мешеттен көп көмек көрем, өте көп. Жылы киім және аяқ киім, ойыншықтар мен мектеп формасы, төсек орын және кеңсе тауарлары, сонымен қатар көмір сатып алу, тіпті баспана жалға алу бойынша да материалдық көмек көрсетеді. Аз қамтылған отбасылары мен жетім жесірге қолдау көрсету үшін шығыс базарының екінші қабатында хадиятты қайырымдылық дүкені жұмыс істейді. Ислам дінінің асыл құндылықтарын жаңағы сондай бір жариялау үшін, сондай халыққа үлгі болу үшін біз осындай жесір аналарды, жетім балаларды, әлеуметтік көп балалы аналарды, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларына біз сол отбасыларын қамқорлыққа алудамыз. Қайырымдылық дүкені еріктілермен қатар облыстық мешітпен бірге жұмыс жасайды. Қол ұшын созуға ниетті кез келген адамның киім-кешектерін осында келіп тапсыруына болады. Дәния Ержанқызы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Медицина саласында еңбек ететін нәзік жандылардың атқарар міндеті мен жауапкершілігі ауыр. Өлім мен өмір үшін арпалысатын ақ халатты нәзік жандыларға мадақта құрметте аздық етпес. Сонда ерен тұлғалардың бірі Чепеленко Людмила Николаевна. Ол өз өмірінің 40 жылдан астам уақытын гинекология саласына арнаған. Өз ісінің маманы бүгінде Теміртаудың нөмірі 4-ші емханасында қызмет жасайды. Еңбек ардагері Людмила Чепеленко өз саласының үздігі. Акушер-гинеколог медицина саласына соны 1975 жылдары келген. Бұл мамандықты жүрегінің қалауымен таңдаған абзал жан үшін жаңа өмірдің куәгері болу үлкен бақыт екендігін айтады. Гиппократ антын қабылдап, науқастарының саулығы үшін тер төгетін ақ халаттының әр күні ерлікке толы. 20-дан аса дерттінің шипасын іздеу, шұғыл жағдайларда дереу қимылдау, ана атын арқалап жүрген нәзік жандыларға үміт пен күлкі сыйлау оның күнделікті жұмысы. С детства мне нравилась профессия врача. Бала күнімнен дәрігер мамандығын ұнатамын. Ал акушер-гинеколог мамандығы жайлы айтатын болсам, адамның өмірге келгенін көру, ата-аналарының қуанышына ортақ болу мен үшін үлкен бақыт.
Өзісінің шебері атаны бүлгерген Людмиланы жеке меншік емханалар жарыса шақыратын көрінеді. Алайда мемлекет қарамағында нанын тауып жүргеніне біршама уақыт болған дәрігер үшін туған жер алдындағы парызы маңыздырақ. Оған қоса, қазіргі таңда еліміздің медицина саласы жақсы дамып келе жатқандығын айтады. Цифрландырылған медициналық ақпараттың кешенді жүйесі арқылы жұмыс жасау анағұрлым оңайырақ, дейді маман. Әр науқастың тарихымен компьютердің бір түймесін басу арқылы танысып, электронды кезекке тұрған емделушілерді мазалап жүрген дерттерін алдын ала көре алады. Беременных мы принимаем без записи. Аяғы ауыр әйелдердің барлығын жазылусыз қабылдай береміз. Ал гинекологиялық сырқаттармен келген науқастарды шұғыл жағдай болмаса, алдын ала жазылу арқылы қабылдаймыз. Мысалы, бүгін өткір ауырсынуға шағымданған бір науқасты қабынумен дереу стационарға жатқыздық. Қарағанды медицина институтын тәмамдаған Людмила Николаевнаның өңір бойынша аталмыш салаға сіңірген еңбегі көп. Қажырлы ынтамен тер төккен дәрігер бүгінгі таңда еңбек ардагері орденінің иегері. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.